билік думандан қорқып отыр. Тоқаев өзінің нағыз диктаторлық мәртебесін өзіне бекітіп алды. Бұл Назарбаевтан да өтіп өткен диктатордың нағызы болып шықты. Саламатсыз, Қазақтаймыстың көрермені. Бүгін 2 тамыз, бұл Алматы облысы Қонаев қалалық сотының алды. Бұл жерде судья Нұрсұлтан Қойшыбаев, Дума Мұхаметкәрімді шетелде жүрген оппозициялық саясаткер Әбіләзіптен сұхбат алғандығы үшін 7 жылға түрме жазасына кесті. Түпкілікті 7 жыл мерзімге бас бостандығынан айырды. Қылмыс атқару жүйесінің орташа қауіпсіздік деңгейі өтемін тағайындасын. Бұл Қазақстанда еш уақытта шындық болмайды. Думан мысалы қаңтардағы оқиғамен Қазақстанның ішінде кемшілікті айтқан үшін таза шындық үшін 7 жыл беріп отыр. Өтірік айтқандар мен үкіметті жегендер бәрі бірінің артын бірі ашпау үшін жазықсыздан жазықсыз айтпа, аузыңды ашпа деп бірнеше келді. Думан аузыңды ашам, Қазақстанда билік орнатам деп сол үшін думанды 7 жылға қамап отыр. Қарадан қарап ешқандай кінәсі жоқ, кісі өлтірген жоқ. Нәр сұрмаған жоқ, шындықты айтқан үшін журналисті қамап отыр 7 жылға. Қазақстандықта шындық жоқ ешқандай. Тонау, қорлау, шындық айтқандарды қамау, ату ғана біздің Қазақстанда осы. Менің ұлымның 1 грамм 7 жыл тұрмақ, 7 күн түрмеге отыратын жазығы жоқ. Оның доллары ақшасы болса, Надардың артына беріп-беріп босар еді. Ол кедей жалаң аяқ журналист шындықты айтқан сол үшін қамалып отыр. Болды. 21-ші сот Думанға үкім оқыды. Бір баппен 6 жыл, енді бір баппен 1 жыл, 7 жылға бас бостандығынан айырды. Сотқа бастан аяқ өзіңіз қатыстыңыз. Куәгерлерді тыңдадыңыздар. Енді сот Думанның қылмысын дәлелдей алған жоқ деп айттыңыздар. Бірақ осы үкімге кесіп отыр. Сол туралы айтып берсеңіз. Думанның ешқандай да қылмысын дәлелдей алған жоқ. Бұлар өтірік, Думан әу баста айтқан, бұлар цирк деп. Сол циркін таза ойнап шықты. Енді әлгі оқып тұрған студияның өзі, мысалы, оқи алмай кейбір жерлерінде жаңылып тұрды. Соған қарағанда бұлар өздерінің өтіріктерін өздері шығарды. Тоқаев бұл жерде тағы да өзінің ешқандай да президенттік лауазымға лайық емес. Не саяси, не экономикалық өзгерісті өткіз алмаған, Қазақстанды біле алмайтын, тағы да өзінің халыққа жау екенін тағы да бір дәлелдеп шықты осы Думанның осы сотымен. Сіздер енді ары қарай шағымданасыздар ма тағы? Енді шағымданамыз, шағымданғанмен бәрібір бұл Қазақстан емес, бұл Қазақстан болып тұр ғой. Шағымданамыз бәрібір, бірақ одан ештеңе өзгереді деп ойламаймын өз басым. Әлеке, сот кеше 18:00 болады деген, бүгін 16:00 өткізіп жіберді. Былайша айтқанда, күнделікті думанды қолдап келіп жүрген белсенділердің бәрі сағат 18:00-ге келеміз деп отырған, 2 сағат бұрын өткізіп жіберді. Адвокат ретінде думанның енді қандай ісі бар, соның барлығын өздеріңіз білесіз, бұған дейін айтқансыздар. Дей тұрғанмен, бүгінгі үкіммен жәрі сол үкімді ерте оқып жіберу туралы айтып берсеңіздер. Өтірік шындық айтатын мына жерде неге өзгерді, неге осы 7 жыл берді, ол демек нағыз саяси тұтқын. Билік думандан қорқып отыр. Мына жерде тығылып, мен былай нағыз тығылып жарылады ғой. Осы судияда, прокурорда, мына жерде негізі шықпай халықтың алдында. Осы биліктің күші қайда? Осы биліктің күші жоқ деген сөз. Мына жерде қазір ол, мен өзім айтып отырмын, осы іспен, осы думанды қамады ғой, Қазақтың болашағына қылмыс жасады билік. Өйткені қазір бүкіл әлемге көрсетті, Қазақстанда құқық жоқ. Вот мына жерде халықтан қорқу үшін осыны жасады. Бұл мен өз пікірім қазір, оны айтып отырмын. Әрине, біз Төлеген аға екеуміз, Мұрат Жолшиевпен біз шағымды береміз, келіспейміз.
Өйткені осы іс бізге тағы да көрсетті биліктің мына жерде жаңа Қазақстан, әділ Қазақстан, ешқандай Қазақстан мына жерде жоқ. Өйткені билік өзі қарсы сөйлеген адамдарды жеп көріп тығып тастады. Думанды тығып тастады. Үкімді сағат 6-ға, кешкі 6-ға оқуға кеше хабарлаған еді, алайда бүгін жарты сағат қағанда сағат 4-те оқиды деп, сонымен сағат 4-те келіп сотта үкімді жариялады. Үкім бойынша 258-ші бап бойынша 6 жылға бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалды. 405-ші баппен 1 жыл бас бостандығы, сонда екеуін қосқанда 7 жыл бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалды. Және де 3 жылға жаңа журналистика мен жаңа саясатпен жаңа шұғылданбауға жаңа шектеу қойылды. Қазіргі жағдай осылай, әрине біз бұл үкіммен түбегейлі келіспейміз. Біз қорғау тарабы ақтау үкімін шығаруды талап етіп едік, соған үміттеніп едік. Алайда осылай болып шықты, жаңағы заңсыз үкім шықты деп есептейміз, сонда біз әрине апелляциялық шағым келтіреміз. Қазір ғана біз сотты бақыладық. Думан Мұхаммедкәрім 7 жылға сотталды. Тура осының алдында осы айыппенен Марат Жыланбаевта 7 жылға сотталған еді. Әуел Думан Мұхаммедкәрімге осы айып тағылған кезде де жұрттың көбі тура Марат Жыланбаевты құрды, ол да 7 жылға сотталады деп алдын ала болжам жасады. Енді осы жерде 405-ші баппен 258-ші бап. Осы баппен екеуі де белсенді үшін ел билігін сынағандық үшін сотталды деп саналады. Ары қарай осы баптарда енді мен былайша айтқанда биліктің кез келген өзін сынаған адамдарды қудалаудың құралына айландырып алмаймын ба? Соған айланып кеткен жоқ болса. Бұл ойдан шығарылған экстремистік айып, бұл Назарбаевтың тұсындағы ойдан шығарылған айып болатын. Есіл аудандық сотының шығарған айыбы сол шешімге сүйене отырып, еркін ойлы, билікті сынайтын, батыл, ашық, саясатты қолдайтын, елде өзгеріс болуды мақсат тұтқан адамдардың жолын кесу үшін, соларды соттау үшін ойлап табылған заң сымақ. Ол конституцияға қарсы келетін заң. Бұл жерде Есіл аудандық сотының айыптауының шыққандай негізі жоқ. Бұларға таңатын мәселелен жаңа Марат Жыланбаевқа да қатысты айыптау. Оны да 7 жылға берді. Қазір думанда дәл солай жасап отыр. Яғни бұл Назарбаевтың тұсындағы авторитарлық, диктаторлық жүйе күшінде қалды, ол одан арғы жалғасты деген сөз. Біз Тоқаевтан бұны күткен жоқпыз. Қанша дегенмен ол дипломат адам, ол диктатор болады деп, жай кез келген адам оны жамандыққа қимаған еді. Осыменен қазіргі әрекеттермен Тоқаев өзінің нағыз диктаторлық мәртебесін өзіне бекітіп алды. Оның басқа жолы жоқ. Екіжүзді саясат ұстану, азаматтарды қудалау, әсіресе журналистерді, саясаткерлерді қудалау, билікті сынағандарды, ол күнделікті әдетіне айналған мемлекетті басқарудағы. Көпшілік жасыратын жоқ, үміт күтті, ең соңғы сәтке дейін ақылға келетін шығар, жаңдай қатаң жаза қолданбас. Өйткені Думан Мұхаммедкәрімге таққан екі айыптың екеуі де дәлелденген жоқ. Тергеудің айыптау актісінің сот процесі кезінде быт-шыты шықты, шыққандай дәлелі айғағы негізі жоқтығы көрінді. Соған қарамастан осындай шешім шығару бұл сот жүйесінің әбден біткендігін, құрдымға кеткендігін көрсетеді. Қазақстанда әділетті сот жоқ. Әділетті сот жоқ деген сөз мемлекеттік билік өзінің міндетін дұрыс атқарудан қалған, ол тек қана бір адамның билігін сақтап қалуға, қолшоқпар болуға ғана жарайтын сондай деңгейге түсті. Бұл өте масқара жағдай. Мемлекетке деген, билікке деген халықтың енді ешқандай да сенімі болмайды. Сондықтан көпшілік осы мәселе қалай шешіледі, соған байланысты талап қоямыз деген. Ол талап
саяси талап, мемлекетті басқарып отырған Тоқаев отставка кетуі керек, өйткені ол мемлекетті дұрыс басқара алмай отыр, демократияландырудың орнына диктатураны орнықтырып отыр, Назарбаевтың айтқан менен кейінгі президент менен де жаман болады деген сөзін расқа айналдырды. Бұл Назарбаевтан да өтіп өткен диктатордың нагөзі болып шықты. Мына сот процесінде прокурордың, тергеушінің, сараптамашының қандай жауап қайтарғандығы бізге белгілі. Олардың жаңдай дәлелі айғағы далада қалды, қолдан құрастырылғандығы көрінді, дәлелденді. Енді соған қарамастан үкім шығару деген ол мына судьяның арының, абыройының деңгейін көрсетеді. Намысы жоқ, қуыршақ қайналып отырған пенде мантия киіп алып отырған. Бұл неге заңды сақтамайды? Неге арды ойламайды, абыройды ойламайды? Өзінің арын абыройын, мемлекеттің арын абыройын неге ойламайды? Біз осындай құлдыраған, құрған қоғамға жеттік. Сондай мемлекетке айналдық. Ал бұдан ары қарай бұған төзуге болмайды. Бұның бәрі сөз жоқ, үлкен наразылықтарға әкеп соғады. Сөз жоқ, бұл халықтың тарапынан билікке қарсылықты туғызады. Тоқаев кетсін деген мәселені күн тәртібіне шығарады. Соған өздері итермелеп алып келді. Мына соттың қорытынсы, нүктесі сол болады. Біз бұл туралы өткен баспасөз мәслихатында жасалған мәлімдемелерді ескертіп айтқан болатынбыз. Қоғамның тарапынан ескерту жасалудаяқ жасалды. Ашық түрде, түсінікті түрде айтылған. Соған қарамастан осыған барып отыр. Демек, Тоқаев қазіргі президенттің міндетін атқарушы адам бір жолата диктаторлық жолға түсті. Ал диктаторлық мемлекетті, диктаторлық билікті халық қаламайды. Қаламаған нәрсесін халық қоқысқа лақтырып тастайды. Бұл соттың алып келген нәтижесі осы.